Аймақта егістік жер көлемі былтырға қарағанда 7000 гектарға артып отыр. Оның ішінде басым бөлігі күріштікке бөлінсе, қалғанына мал азық және бақша дақылдары орналастырылмақ. Мамандардың айтуынша, ауыспалы егісте топырақ құнарлығын сақтап отыру маңызды. Заңды сұрақ туындайды, неге күріштің көлемі артты деген, өздеріңіз білесіздер. Жалпы облыстың жері өте тұзды, күріш арқылы жерді шайып отыру, жердің тұзын шайып отыру негізгі қажетті шаралардың бірі болып табылады. 178 мың гектар инженерлік жер болатын болса, соның ауыспалы егіс әдісін қолданған кезде 50%-дай күріш болу бол міндетті түрде. Сол арқылы біз ауыспалы егістің сақтайтын боламыз. Сондықтан да біз өткен жылға қарағанда биылғы жылғы судың көлемін ескере отырып, сол 84 мың гектарға күріш егуді жоспарлап отырмыз. Жалпы облыс бойынша 195600 гектарға ауыл шаруашылығы дақылдарын егу жоспарлануда. Көктемгі егіс науқанына қажетті тұқым дайын. Егістікті суару жұмыстарында суды үнемдеу технологиялары қолданылады. Қазіргі кездің бір үлкен талабының бірі мынау су үнемдеуші технологияны пайдалану арқылы пайдаланатын су көлемін азайту деген мақсат бар. Сол жөнінде бізде қазір 1500 гектар жерге су үнемдеу, яғни тамшылатып және жаңбырлатып суару арқылы егісеу жоспарланып отыр. Ал енді 25 жылға дейін бұның көлемін 17 мың гектарға дейін жеткізу жоспарланған.